Ілияс Жансүгіров құлагер 3 бөлім. Қайырып қыстай баптап құлагерді, осастың дақпыртына ақан келді, мінгізіп бәйге бала жайтаңдатып, аулына ас бергеннің тақау келді. Араға алты қонып алыс жерді, алып ет жайлап жүріп ақан сері, хабары құлагердің осы жаққа келушет еміс көптен бері. Көз тігіп тұрған күтіп Көкшетауға, даяшы шапталдынан қарсылауға, қош келдің сері деген сәлемменен түсірді ақанда кеп ақ отауға. Дегендей шешен дауға батыр жауға, жүйрікті бәйгеге деп бағалауда, дүлдүлі Көкшетаудың келді десті, топ жарған талай елге салған сауға. Кермеге қойды байлап құлагерді, маңайдан жан жүрмесін деді сері, көзінен неге таса қылсын ақан, іргені ат жақтағы түргіздірді. Дегенне Көкшетаудан құла келді, көруге ынтызар боп ел жүгірді, біреудің тілмен көзі тимесін деп, дұқ оқып ақан жерге түкірінді. Дабысы бұрын жеткен кер құланың, дегенде келді түрді ел құлағын, ас тегіс алдартына қалды емелеп, көруге Көкшетаудың кер пырағын. Жиылған арғын керей жан жағына, кермеде қалғып тұрды арда құла, не сыншы не қарағы жиылған жан, көздерін қалды сүзіп саңлағына. Салбырап тұр құлагер байлауында, қарасып құланың бас аяғына, осыма құлагерің деседі жұрт, жүйрігі жануардың қай жағында. Салперін сала сүйек салбыр тірсек, қатыбас қаншыр мойын ит өндіршек, бітімі ойқы-шойқы орда шорқы, пішкендей жануарды олақ өлшеп. Алмайды мынау бәйге жылқы көрсек, көк еті кедір бұдыр бөлшек-бөлшек, Көкшетау шолағында мақтайтын ел, осыған ит болайық бәйге берсек. Құлаға мініп қоян атар едім, мен мұны жүргіншіге сатар едім, болғанша асқа күлкі ат қостым деп, үйімде тыныш қана жатар едім. Қойшыға мен мінгізіп қояр едім, семіртіп мен соғымға сояр едім, кемпірдің азасына әкеп салып, бат оқып ет қымызға тояр едім. Сүйегі сиыр сүйек қиқы-жиқы, сал бөксе жазық бауыр ұзын тұрқы, осыма даңқы шыққан құлагер деп, ас тегіс ақан атын қылды күлкі. Сыншының келіп көрді 30-40, күреңбай көріп деді жаман сұрқы, алдынан ұмтылғанда аң құтылмас, артынан жөнелгенде 75 жылғы. Сөзіне күреңбайдың жұрт таңғалды, не сыншы не сұңғыла орта қалды, жылқының қырағысы шежіресі, күреңбай көзін сүзіп тұрып қалды. Күреңбай көзі тұнып көп қадалды, айналып алдартына көзін салды, естуге күреңбайдың байлау сөзін, тарқамай көптің тобы тұрып қалды. Күреңбай көріп тұрып артын алдын, жануар жүйрік екен жылқы малдың, жер ұзақ күш алдында өрен жүйрік, бітімі өз айтып тұр жануардың. Келіскен кескін мынау омыраудың, өз айтар қаратам деп қазақ қауымын, сом аяқ быртық бақай болат тұяқ, тұсындай шұбарала Көкшетаудың. Тәует бас қамыс құлақ қуарған жақ, құланжал бұлан мойын қой жұтқыншақ, қоян жон жазық жая жауырынды, құс топшы қос шынтағы қалқын қырақ, сіңірлі жер соғарлы аяғы тік, түлкі төс тазы тізе ит жіліншік, шашақты шақпақ етті ала сұршық, құндызды қалай біткен құйрыққа дөп. Қоқанның жібегіндей жеңіл құйрық, не қою не болмаса емес сұйық, бұтының арасынан ел көшкендей, жамбастың басы делде қуыс қолтық. Шүйделі шоқтық өргек шідерлігі, серкесан желмаядай тілерсегі, тау желін тартса жұтқан талыстанау, тынысты кеңде жатыр кеңірдегі. Жүрседе жаздай құры болмайды тоқ, кеш жарым кесер баста кесім ет жоқ, қақпан бел қалбаңайлы үңгір сағақ,
Шапса жел мінсе жайсаң, тұрса селсоқ. Қанында шығысың мен батысың жоқ, ағылшын арғымақтың шатысы жоқ. Қашаннан қазағымның қол тумасы, араптың дүлдүлінің қатысы жоқ. Маңғұлдың месат емес тұқырынған, бұл таза швед шотланд тұқымынан. Жануар шапса жүйрік мінсе берік, озбайды жүгіргенде жылқы мұнан. Сүйегі жануардың жылқыдан жат, бұл емес теке жаумыт не қазанат. Күйкейіп көзге қораш көрінсе де, шапқанда шалдырмастай бітер қанат. Екпіні үй соққындай пысқырғанда, шалдырмас көктен құсқа жерден аңға. Жұқпаса жалғыз қазық жануарды, бұл әзір жеткізбей тұр жылқы малға. Бұл тұлпар келіп тұрған әбден бабы, салбырап тұрғанына деме жабы. Маңдайы жарқырап тұр жануардың, ашылып тұр осаста мұның бағы. Көзімнің көбеймесе бүгін ағы, есімнен жаңылтпаса сайтан тағы. Егерде шын жылқыны мен танысам, хақ мұның қырып жойып бәйге алмағы. Пәлі ат таныдың, таптың сөз-ақ, деп оны өзге қазақ етті мазақ. Көмбеде көрісерміз асықпаңдар, сол күні құлагердің сөйлер өзі-ақ. Сол күні құлагердің айтар өзі-ақ, қайтейін онан бері сөзді қозғап. Қазақы қолдың жүйрік жылқысы осы, сау емес танымаған мұны көз-ақ. Сон айтып кете барды сол күреңбай, ақанды ортаға алып бименен бай. Жарқыным жалғызбысың елің қайда, деп жатыр жабырласып жөнін сұрай. Еліңе сауын айттық біздер ұдай, тоймадық келісіңе сенің мұндай. Жетелеп жалғыз атты жеке кепсің, ешкімді қарауылдан жолдас қылмай. Ел емес Көкшетаудың аты келді, не керек онан басқа деді сері. Құлагер қосатыным атым Ақан, таратсын жаршы қайда шақыр бері. Ақанның айтуымен жаршы келді, ол да бір зар қақсаған арсыз еді. Атының жайын Ақан айтып беріп, осыны жұртқа хабар салшы деді. Көк тұйғын тыйған жүйрік осы жақты, берместен 5 жыл бәйге келе жатты. Жиында неше дуан жүйрік жиған, шаппай бер бәйгемді деп талай айтты. Жар салып шауып жүріп шартарапты, құлагер келгендігін жар таратты. Құлағы құлагерге қанық шіркін, иесі көк тұйғынның ішін тартты. Алтайда ұрпағы бар Бегайдардың, бұлар да бір биігі біткен нардың. Баласы Бегайдардың батыраш бар, ор көңіл жуан кеуде бір аусардың. Аттайттық жоғарыда бір көк тұйғын, әкелген асқа батыраш сол жүйрігін. Қағатын қанаттыны өрен жүйрік, қоймаған қырдан жылқы бұл бір қырғын. Берместен келе жатқан жанға бәйге, бәйге алған кейде жетім кейде түйе. Сілтідей сарарқаны тыйған тұлпар, бәйгені бұл астада берем дейме. Иесі батыраш бір кеппе кеуде, ұр көппе томырық мінез намыс берме. Осы аста сағысынып бағыт айса, ол өзін даптайын тұр өлдім деуге. Шулатқан арғын елін арқа халқын, естіген батырашта құла даңқын. Сатылап сұрап еді кісі салып, қолына түсіруге Ақан атын. Жамбыға жесір малға шағып нарқын, болам деп құда тамыр көңіл жақын. Қызығып құлагерге неше жылдай, жіберіп Жексенбайды қолқалайтын. Жүрегі жаралған ер жүйрікпенен, Серақан сұрауына илікпеген. Сонан соң кегін сақтап кеткен батыраш, үкілеп көк тұйғынын жүйрік деген. Көк құла екі арыста жүйрік деген, дәл мұндай өзге жерде келікпеген. Келіпті құлагер ат дегенінде, мәні сол батыраштың күйбік деген. Өлгенде сағынай шал ел шулатқан, көк тұйғын сонан бері ішін тартқан. Сұлы жеп сүт сүміріп мәпеленіп, белдеуде осы көк ат қыстай қатқан.
Көк тұйғын күңірентіп талай шапқан, бәйге алып шапқан сайын алғыстатқан, осы аста бас бәйгені оймен алып, батыраш көптен бері үйде жатқан. Ниетпен дәл осындай көк ат келген, қашаннан қап деп азу басып жүрген, құлагер Көкшетаудан кеп қалған соң, қызғанып батыраштың іші өртенген. Еліше тұруы жат жалғыз елден, Асқахан ат қосып тұр алыс жерден, барлығы батырашқа болды толғақ, қауіп билеп ажалындай құлагерден. Көлеңки күрпілдетіп саба піскен, асқандай әңгімешіл қымыз ішкен, әншақан әсем әнін аяған жоқ, жиылған дауысын сұрап мәжілістен. Ақ отау топырлады ақан түскен, қалың жұрт кетті керіп сырттан іштен, шығады ақан даусы әнге талып, безелген ғашық жармен қыран құспен. Ол қалқа біздің көңіл қайда жатыр, толқыған 14-ші айда жатыр, ат тұрса, атаң тұрса көз салмаймын, арғымақ асыл тұқым тайда жатыр. Хош иісі жадыратып көңіл ашқан, ақ құйрық мәмілелі шайда жатыр, гүл шашақ жасыл жібек жайлауында, көңілім ел қонбаған сайда жатыр. Ән тәтті ақан салған арқадағы, үш тоты ақ саусақ марқалары, салғанда сырым беттей сүйіктәнін, қасына жиылған жұрт тарқамады. Арқаның жүйрігіндей ән салады, өрге айдап барып жалтарады, түйіліп түлкі көрген қырандайын, қылмаңдап қос қанатын қомданады. Жайықтың ақ түлкісі аралдағы, алдымнан сен бір шыққан маралдағы, пормыңа төңкеріліп жайдым қанат, шарықтап ақиықтай оралдағы. Ертістің құбаталы секілденіп, алдымнан шық майысып бұралдағы, қызылгүл сен болғанда гүл бақшада, біз бұлбұл күйін шерткен Ирандағы. Қияның қиынында тұрсаңдағы, қиғаштап қанатымды қонамдағы. Асырған айғаянын алты қырдан, әкесі Асқағанның әнші бір жан, ақандай майда көмей нәзік емес, құлақты бір жан ашы әнмен қырған. Үш тоты Көкшетауым ахау арман, жайдарман жайма қоңыр кер қашаған, ой ерке мейлің дегендердің, бәрі де ақан баптап салатын ән. Бақырмай домбыраны көкке бұлғап, аққудай әсем дауыс үн сыңғырлап, қышуын жаныңыздың майда қасып, тербетер жан көңілін биязырғақ. Көкшеден құйылғандай бір балбұлақ, тәттәнге халыққанды ел сусындап, соққандай жаздың желі арқа жақта, елжіреп жүрегенге жусап құлақ. Әндермен әсем ақан серің, қаратты ауызына астың елін, өлеңге сұлулықты қосты талай, ақмарқа ардагерім тас түлегім. Деп әнші тым тәттекен төмен келдің, ұмытты өзге әншілер өз әндерін, машықтан ақан әнге қосып отыр, өзінің айтып жүрген өлеңдерін. Торыны талға байлап мінген қандай, үкілеп әсемдетіп жүрген қандай, тұсынан қыз дауылдың ән шырқатып, қалқаңа құрып жүрген сүлдер қандай. Сөз салып қалқа жанға жеңгесінен, құрбыңмен сыпай ойнап күлген қандай, ишарат әзілменен сөз қатысып, қыз сырын жеңгесінен білген қандай. Сыланып сал торыны мінген қандай, сайқылдап жарды күтіп жүрген қандай, бір сайға торышаны байлап тастап, артына ақбоз үйдің келген қандай. Алаңдап алабұртып тұрғаныңда, алдыңнан қарсы шықса ақшамаңдай, қалқашың қосылғанда атқан таңдай, көңілің шалықтаған шаттанғандай. Жамылып екеу ара бір көрпені, бастасып тар төсекте жатқан қандай, сол жерде айтылмаған сырқаларыма,
мысалы абдырашып ақтарғандай. Ақырын үйден шығып таң алдында байлаулы торқынанды тапқан қандай, шалбырын сол торының қызға ұстатып, шақшаны ерге қағып атқан қандай. Ойласаң бұл дүниеде не қызық бар, қасынан қалқа жанның аттанғандай. Аулыңа өлеңдетіп сен айтасың, бәйгеден атың келіп мақтанғандай. Ақ шашақ, жайма шуақ, кербес керім, ақанның асты үйтті осы әндері, әсемтау ат қызығы ашық оты, ән болып қыран құстың қу өлгені. Соққандай Сырымбеттің салқын желі, отырды думан қылып шалқып сері, жат елдің жаңа әніне соңырқасып, отырды ой пәлайлап астың елі. Қызықтап ақан салып әр түрлі әнге, мәжіліс боп отырды елге әңгіме, ән тоқтап ақан сөзге айналғанда, ауысты жұрт аңызы құлагерге. Қуанып қалдық сіздің ат келгенге, құланы даңқы шыққан ап келгенге, атыңыз бұрын кездеспеген шығар, Алтайда алғыр тұйғын көкпененде. Көк тұйғын көптің алдын бермей ақ тұр, өзге мал онан озып келмей ақ тұр, шаптырмай жиын сайын бәйге сұрап, бақ талай батырашта өрлеп ақ тұр. Ырысы жануардың таймай ақ тұр, батыраш аруақ төрге айдап ақ тұр, алдына әлі күнге жылқы салмай, бақытын бар жүйріктің байлап ақ тұр. Ат шапса ішімізде сыртымызда, көк тұйғын жеткізбей тұр жылқымызға, бас бәйге батыраштың сыбағасы, деп тегіз қойды ұйғарып жұртымызда. Алып жүр аруақсызда құдайсызда, құланың бақытын сізде сынайсызда, естушек құланыңда көптен даңқын, құдайдан көк озбауын сұрайсызда. Естіген бұрын даңқын көк неменің, Алтайдың жүйрік онан жоқ дегенін, жолықпай иесіне жүрген болса, осы жол көк шолақты бөктеремін. Ақанның осылай деп өктегенін, құламнан озар жылқы жоқ дегенін, жеткізді батырашқа бір қуауыз, құлаға бөктерілер көк дегенін. Естіп батыраш боп бұлан талқан, көкжалды қысып кетті ашу сайтан, тепсініп Ағотауға келді кіріп, жиған жоқ аяғында жатқан ақан. Қылған жоқ қырқауыңнан қауып қайқан, дауысы батыраштың шықты қатаң, қамшысын бүктеп шарта жүгініп шал, ақанға сөзі мынау сонда қайтқан. Қаңғырып қарауылдан асқа кепсің, осаста абиырын басқа депсің, өзіңе өз аузыңмен бәйге беріп, атыңды өзгелерін қоспа депсің. Атаңаз Алтайымнан қалай көпсің, алдымен бәйгеңді алып көрген жоқсың, сорпасы Сағынайдың бұ болды ма, Алтайдан озамын деп боқты жепсің. Алтайда мен ақиық ұшқан қомбай, қарамды көре алмайтын сендей торғай, бөктерем батыраштың көк атын деп, оттапсың ауызыңа ие болмай. Қарауыл қайрат қашан бітті мұндай, басуын көңіліңді тіпті оңай, төренің атын ерттеп өскен елең, өзіңе ат бітіпті-ау байғұсым-ай. Ақанға батып кетіп шалдың сөзі, аңырап алғашқыда қалды дөзі, у тілмен алды шалды шағып-шағып, лап берме оныңдағы от мінезі. Әңгүдік әкірен қаққан албыт сөзді, көтіндей көк ешкінің жыртық көзді, Алтайдың кәржынындай бақылдаған, көк сақал азбан сыған бұл кім өзі. Ат біткен құлагердей ақанына, ол дайын көкті жерге тақауына, бәйгеден басы көзін суғы бозбай, ат сенің қараймекен сақалыңа. Би болсаң би шығарсың Алтайыңа, тілімді тереземтең тартайын ба, көгіңді бөктермесем атым сенкі, шапсада әкең мініп байталына. Тұтқыштай өңі күйіп қап-қара боп, батыраш басқа сөзді баптаған жоқ, батырып батырашқа жіберді-ау деп, тым-тырыс үндемеді тыңдаған топ. Жайраңдап жайсаң ақан қаймыққан жоқ, жүрегін жолбарыстан айнытқан жоқ, жат елде жалғыз жүрмін деп именіп, болар деп түбін қалай ой қортқан жоқ.
Жұрт сөзді онан әрі жаңғыртқан жоқ, қаңқулап, қаңажулап қағытқан жоқ. Насырға шабатынын біліп жиын, шаппаған бәйге басын ауыртқан жоқ. Көгеріп батыраш шал басы қалтақ, қалтақтап жан-жағына етіп жалтақ. Біле алмай не қыларын үйден шықты, халықта кетіп жатты үйден тарқап. Жүйріктей жиын жарған қағып жайтақ, таңғалтып ән атымен елді байтақ. Ауылым қонған Сырымбет даласына, деп ақан ән сап жатты басты шайқап.